Испандық «Лавангуардия» басылымы жаңа араб империясы туралы жазады. Парсы шығанағы елдерінің қазіргі ахуалына үңілген мақала автора Фернандо Гарсия әмірлер мен султандардың көңілгейіне әсер ететін. Сондай-ақ, аймақтың көшбасшылары Катар, араб әмірлігі, Кувейт, Сауд Арабиясының дамуына бағыт беретін құбылыс, бәсеке деген байламға келеді. Бұл тұрғыдан әсіресе Катарға көбірек тоқталады. Еуродақтағы ең зәулім үй мен Харед зәлемдік сауда орталығы Катарға тиесілі. Екеуі де Лондонда орналасқан. Парсы шығанағындағы шағын елдің өкілдігі француздың ірі ақпараттық алпауыта Лагарде және әшекей бұйымдармен әйгілі Тиффани маркасының жекедар акционері. Немістің Volkswagen, Porsche, Siemens компанияларында да Катардың үлесі бар. Валентино Сән үйінің Лондонның Хитроу әуежайын басқарушы компанияның 5-тен 1 бөлігінің қожасы деп басылым Катардың барлық активтерін тізбелеуге тырысады. Автордың жазуынша Ұлыбритания араб капиталы қордаланған жерге айналып барады. Көлік, әуе тасымалы, футбол, бұқаралық ақпарат құралдары, банк секторы. Парсы шығанағының инвестициялық басқыншылығы бір сәтке де толастамай. Таңғалатын түгі жоқ. Өйткені Британ үкіметі 2011 жылы ел экономикасына 5 миллион фунт стерлинг құйғандарға Англияның азаматтығын алуды анағұрлым жеңілдеткен деп жазады «Лавангуардия». Коммуналдық тарифтің қымбаттауын қозғаған британдық Гуардиан қарекетсіздік танытқан ағылшын үкіметіне венгер премьер-министрі Виктор Орбанның батыл бастамасын үлгетеді. Ол энергетикалық компаниялардың алыпсатарлығын қатаң бақылауға алып, шоттарын 20%-ға қысқартып тастауға нұсқау берді. Қазіргі таңда үкімет коммуналдық кәсіпорындар өздерінің акционерлеріне дивиденд төлеуіне тыйым салатын заң жобасын талқылауда. Министрлер кабинетінің мақсаты табиғи монополияларды мемлекет секторы қайтарып пайдасыз негізде жұмыс жасауға бұру. Біз халықтың мүддесіне пысқырып қарамайтын энергетикалық кәсіпорындардың үстемдігін түбегейлі тоқтатуымыз керек депті Венгрия көшбасшысы. Үкіметтің қуат ресурстарының бағасына қатысты ымырасыз саясаты Виктор Орбанның кабинетінің халыққа бір табан жақындауына және биліктегі коалицияның саясат сахнасындағы қарсыластарынан озуына мүмкіндік берді. Мақала соңын Британ газеті қапалы сөзбен қорытындылайды. Ол тек Британия үшін күйіп тұрған мәселе емес. Осынау соғыстан кейінгі демократиялық дәуірде коммуналдық кәсіпорындар күндердің күнінде жеке қолға өтіп, тарифтерді үздіксіз өсіру арқылы қара халық пен бизнес иелерін қыспақ қалады. Ал Біріккен корольдіктің үкіметі оны елең қылмайды деген біздің ойымызға кіріп шықпады деп автор мақаласын түйіндейді. Француздың Le Monde басылымы Торонтының қалабасы бастан өткерген шым-шытырық криминалды оқиғаны індетіп жазуда. Қала мэрі Роб Фордқа нашаның ауыр түрі крек тұтынды деген айып тағылғаннан кейін дау-дамай сыртқа шығып кетті. Айыптаудың айғағы ретінде алынған бейнежазбада мемлекеттік лауазымдағы тұлға кокаиннің кристалл формасындағы түрі кректі шегіп отырғаны анық көрінеді. Алайда Роб Форд анау-мынау бұлтаққа көне бермейтін болып шықты. Наша тұтыну қызметтен кетіруге сылтау емес деп салды. Әуелі өзім бастап, керемет кісі емес екенімді мойындадым. Рас, мен қателестім. Өкінішке қарай өткенді өзгерт алмаймын. Тек алға қарай ұмтылып, өткеннен сабақ алуға тырысамын. Оған сөз беремін. Бұл оқиғада кінәлі өзім ғана. Сондықтан жауапкершілік аламын деп, Le Monde ақталған мэрдің сөзін қаз қалпында келтіреді. Мэр Роб Форд бұдан бұрында мойыстығымен аты шыққан. Үкімет үйінде өзін месқарын деп мазақтаған журналистпен жағаласып, қоғамдық орында жұрттың көзінше дәрет сындыруы, марихуана тарту, өз балаларын ұрлауды қолдан ұйымдастыруы Роптың бүлігінің бір парасы деп еске салады басылым. Испандық El País Астана жаңа лирикалық астанама деген тақырыппен мақала жариялапты. Мақала мемлекеттік опера және балет театрының ашылуы қарсаңында жарық көрген. Қазақстанға саяхаттап Астананың жаңа көрнекі жерлерін тамашалаған автор Хуан Ангела Вела дель Кампо қызық байлам жасайды. Опералық өнердің дәстүрлі орталықтарының батыстан дамушы елдерге қарай ойысуы Астанаға барып келгендердің аузында жүрген әңгіме. Соңғы 10 жылдықта бұл үрдісті алғашқы болып Абу-Даби бастады. Сосын одан Оман қалыспады. Енді міне кезек Астанаға да келіп жетті. Бұл бір жағынан елдің қаржылық қауқарын көзапара көрсетудің бір амалы деп жазады басылым. Ал әгәрәки опера жалпы мәдениеттің жаңа көрінісі ретінде таңдалса, батыспен арадағы бәсеке сұмдық болады. Өйткені экономикалық дағдарыс опералық өнердің бағзыдан келе жатқан еуропалық орталықтарын әжептәуір шайқалтып кетті деп пайымдайды шағын ғана мақала авторы.